Елордада биыл жылдағыдай отшашу болмайды. Жаңа жылдық безендіруге де артық қаржы бөлінген жоқ. Қала әкімдігінің мәліметінше ескі шырша қайта орнатылды. Алаңдар мен саябақтарды безендіруге демеушілер көмек берген. Бірнеше күннен бері қала халқы әдемі жерлерді аралап, мерекелік көңіл күйді сезініп жатыр. Кешеден бері күн аяз. Синоптиктер алдағы бірнеше күн ауа температурасының 35 градусқа дейін төмендейтінін болжады. Алайда саршынақ аязға үйренген елордалықтар үйде отырған жоқ. Бірі сырғанақ теуіп, енді бірі әдемі безендірілген жерлерді тамашалап жүр. Басқаланың бірнеше жерінде шырша орнатылып, мұз айдындар мен сырғанақтар жасалды. Ең үлкен шырша Экспо ауданына қойылды. Пирамида маңына да біраз адам жиналыпты. Қалан безендіріп қойған полностью. Жақсы Астана. Нұрсұлтан қаласы. Жақсы безендірілген. Жаңа жылдық көңілге сезіле ма? Сезілет, күшті болып отыр барына. 21 год, он будет удачным. 2020 жыл кішкене қиын болды, ал 2021 жыл жақсы жыл болады деген үміттемін. Жаңа жылдың алғашқы күні қасиетті жұмаға келіп тұр екен. Жақсы ырымға баладым, сондықтан жақсылық күтемін. Қонақтын, жақсы араладым. Мерекелік көңіл күй өте керемет. Қаланы жақсы безендірген Нұрсұлтан қаласын. Енді жаңа жылда жаңа табыс, денсаулық. Ең басты байлық, денсаулығымыз мықты болсын. Биыл қала әкімдігі жаңа жылдық безендіру мен абаттандыруға қаржыны үнемдеп жұмсапты. Осындай шаралардан ауысқан 43 миллиард теңгенің басым бөлігін емханаларға аударған. Не десек те, күнтізбе ауысатын күнді халық асыға күтеді. Жаңа жылдан жақсылық тілеп, бір-бірін мерекемен құттықтайды. Әсіресе балалар үшін ерекше мейрам бұл. Сәуле Байменшина, Жандос Битабаров, Хабар 24.